Буран бір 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 бір. Мына жақта мына срочик анау түнгі ночной сменде істейтін жігіттер көтеріліске шықты. Жігіттер, буран, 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 бір бір асып түсіңдер. Россия. Қолымызда бір бір арматура, арматура. Охранниктермен төбелесіп жатыр. Олардың киімдері ұшып, кепкелері ұшып, қолдарындағы рациялар ұшып жатыр. Екінші этаждан. Осындай шығамын, төртінші этаждан. Кәдімгідей үлкен компания, короче. Ақша бермеген 4 ай. Зайбал шығарып жіберген. Шығамын. Коридордың ішінде жігіттер келатыр. И кино мына жақта от. 4, я 10-15 жігіт, қазақтың жігіттері. Қолында арматура бар. Сука, олардың қолында дубинка. Төбелес, короче, ең соңында, короче. Далаға шығам, подвалдың астына шығам, шыққан кезде қара джип, қара 570 деп айтайыншы. Соған Алиасқар мен оның көмекшісі Нұрлан екеуі қашып жатыр да. Алиасқар, өлтіремін сені, тоқта шешең, сен еркексің ба? Тоқта нахуй. Міне шофер отал машина алдынан жүріп келеді, джип, қап-қара джип қой, 570. Алиасқар, сука. И бәлә, фи. Джиптің үстіне шығамын ғой. Арма қолымда мынандай арматура бар. Пақ, пақ, пақ. Анау қара джиптің арқасын тесіп, сука деген кезде. Тоқта, сука. Қолында бір автомат бар екен, калашник. О, шешең ама. Тоқта, сука. Мына жақта шофер жүріп кетті. Опа, шешең, ат сол кезде калашпен. Айым, Алиасқар, қаныңды ішемін, қан ағып жатыр. Қаныңды ішемін, қылқындап тұр ма? Алиасқар, қаныңды ішемін. Ей, көтер қолыңды. Арматурамен Алиасқардың басынан ұра берген ғой. Мына жақта, мына жақта әпі қандай тамақ істейді ғой. Айым деген қыз асханада тамақ істейді. Ыстық істейтін жігіттер тамақ істеп құйып береді. Фартуымен жүгіріп шығады бейшара. И ыстық жанына көріп қалады, домдардың арасында отырып. Әділет! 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 Ух, сол жерде пиздец болып кетті. Жүгіріп монтажбен. Әділет! Алиасқар, қанын ішемін. Төменелеттің болса,